Елестетіп көр. Ертең таңертең ояндың, барлығы әдеттегідей сияқты. Бірақ бірнеше секундтан кейін өмірің мәңгіге өзгереді. Телефоныңды аштың, банк қосымшасына кірдің. Қате. Қайта кірдің, тағы қате. Балансқа қарадың? 0. Картандағы ақша жоқ. Қалтандағы ақша жоқ. Тіпті сейфте сақтап қойған ақшан да жоқ. Бір сәтке тынышталып қалдың. Бірақ ең қорқыныштысы басқа еді. Бұл тек сенде емес, бүкіл әлемде. Бір күннің ішінде адамзат ақша деген нәрседен айырылып қалды. Адамдар не болғанын түсінбей дүкендерге жүгіре бастайды. Бірақ кассада үлкен мәселе туындайды. Сен қолындағы нанды сатып алғың келеді. Бірақ дүкен қызметкері оны саған не үшін беруі керек? Дүкен сөрелері босай бастайды. Адамдар азықтарды жаппай ала бастайды. Бірақ кассада төлем қабылданбайды. Бірнеше минуттың ішінде кезектер километрге созылады. Бірнеше сағаттың ішінде банктер жабылады. Биржалар тоқтайды. Компаниялар қызметкерлеріне жалақы төлей алмайды. Көптеген дүкендер уақытша жұмысын тоқтатуға мәжбүр болады. Өйткені ешкім тауардың нақты бағасын анықтай алмайды. Сен таныстарына, туыстарыңа, достарына хабарласа бастайсың. Бірақ қалай? Ақша төлемесең, интернет жүйесімен байланыс құралдары не үшін саған қызмет етуі керек? Каспи, Халек, Apple Pay, Google Pay барлығы жұмысын тоқтатады. Себебі олардың негізінде ақша жатыр. Ақша болмаса, цифрлық төлемнің де мәні қалмайды. Жолға шықтың, көлігінде бензин аз. Жанармай құю бекетіне келдің, бірақ карта жұмыс істемейді. Қолма-қол ақша да жоқ. Бірнеше сағаттан кейін мыңдаған көлік жолда тоқтап қалады. Бірақ мұнымен бәрі бітпейді. Ауруханалардағы дәрігерлерше, мектептердегі мұғалімдерше, мемлекеттік мекемелердегі қызметкерлерше, егер ақша болмаса, олар не үшін басқаларға қызмет көрсетуі керек? Бірте-бірте адамдар жұмыс орындарын тастай бастайды. Кейбір ауруханаларда дәрігерлер азаяды, кейбір мектептер жабылады. Көптеген мекемелердің жұмысы тоқтайды. Өйткені адамдардың өз отбасы мен өз тіршілігін ойлайтын кезі келеді. Егер бір күннің ішінде бүкіл әлем ақшадан айырылса, адамдар тек байлықтан айырылмайды. Олар үйренген тәртіптен айырылар еді. Ал дәл сол сәтте әлем мүлде басқа орынға айналар еді. Бір күннің ішінде адамдар қайтадан айырбас жасауға көшеді. Бір қарағанда бұл оңай көрінеді. Бірақ миллиондаған адам өмір сүретін қазіргі әлемде айырбас жүйесі ұзаққа созыла алмайды. Бірақ ең қорқыныштысы басқа. Адамдар ақшаны жоғалтпайды. Олар сенімді жоғалтады. Өйткені ақша жай қағаз емес. Ақша миллиардтаған адамның ортақ сенімі. Егер сол сенім жоғалса, алғашқы 24 сағаттың өзінде әлем бұрын соңды болмаған хаосқа тап болар еді. Қоғамды ұстап тұрған нәрсе тек заңдар емес. Оны ұстап тұрған нәрсе адамдардың бір-біріне деген сенімі. Ал ақша сол сенімнің ең маңызды бөліктерінің бірі. Сондықтан адамзат мыңдаған жыл бұрын ақшаны ойлап тапқан.